Бүгін Алматыдан Мақтааралға кезекті гуманитарлық көмек жіберілді. Қазақстан Халқы Ассамблеясы мен Алматы қаласы әкімдігі бірлесе жасақтаған 8 жүк көлігіне су тасқынынан зардап шеккендерге ең қажетті деген заттар тиелген. Қуан Нұрақын толығырақ тарқатсын. 98 тонна жүк тиелген көліктерде азық-түлік, құрылыс материалдары, киім-кешек және басқа тұрмыстық заттар бар. Ассамблея төрағасының орынбасары Жансейіт Түймебаев Мақтааралға бет алғандарға ақ жол тілеп, қайырымдылық көмекке атсалысқан этнос өкілдеріне алғысын білдірді. Ішінде азық-түлік, күнделікті қажет заттар, құрылыс материалдары, 25 кубометр ағаш, солардың барлығын жинақтап Мінекей Түркістан облысына, осы Алматы қаласынан жіберілгенбіз. Бұл да ассамблеяның осы Түркістан облысының Мақтаарал ауданындағы бауырларымызға деген өздерінің кішкене көмегі деп есептеуді санаймыз. Егіске мұрындық болған этнос өкілдері достық, бауырлық сезім бәрінен жоғары құндылық екенін сөз етті. Айтуларынша су тасқынан зардап шеккендерге арналған көмек мұнымен тоқтамайды дейді. Халқымыздың қуанышы біздің де қуанышымыз. Қазір мына үкімет басшы Қасым Жомарт Тоқаев қолға алып, бұл жерге жаңа ойланы тікеуге қазір кірісті кешеден бастады. Ол жерде сол халқымыздың, сол жердегі халықтың беттерге қуанышы болады деп сап, бізге де үлкен қуаныш. Осындай кезінде бір жағадан бас, бір қолдан жан шығарып, осы нелерге де біз ұйғыр халқының көмектескенімізге біз үлкен қуаныш, өзімізді бақыт деп есептейміз. Ассамблея 4 мамырда Мақтааралдағы төтенше жағдайға байланысты гуманитарлық көмек көрсету акциясын бастап, этномәдени бірлестерден 23 миллион теңгеден астам қаржы жиналған. Сонымен қатар акция басталғалы бері бұдан бөлек 180 тонна қажетті заттар апат болған жерге жөнелтіліпті. Қуан Нұрақын, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы.